Өзге ақпарат, Алматыда тәулік бойы жұмыс істейтін балабақша іске қосылады. Қазір мұнда 109 бала тәрбиеленуде. Бала саны артып, топ көлемі 10-10ға жуықтаса 24 сағат жұмыс істеуге дайын көрінеді. Толығырақ әріптесім Набира Алманова тарқатып береді. Айы отыр пастата, екі қолы қалтата, апай-сапақ тұрсаса, жұқтап қапшы масқарла. Тәулік бойы жұмыс істейтін балабақшада әзірге 109 бала тәрбиеленуде. Қазір бейімдеу кезеңі болғандықтан балғындар 2 сағаттай уақыт қана болады екен. Ал кейін үйренісіп кеткен соң 24 сағат осында болмақ. Саялы ықшамауданында бой көтерген бұл мемлекеттік балабақша 320 баланы бағып қағады. Мектепке дейінгі мекеме мамандары 10-ға жуық бала жиналса, тәулік бойына жұмыс істейтін топ ашуға дайын. Кешке таман қалса жаңа тәрбиешінің көмекшісі тамақтарын береді. Жаңағы содан кейін барып оларды жуындырады. Күнделікті кәдімгі балабақшаларда балдар 4 мезгіл тамақ ішсе, бұл бақшада 6 мезгіл тамақ ішеді. Қазіргі кезде түнгі ауысымда не кешкі 9-ға дейін жұмыс істейтін ата-аналар бар. Баланы қарауға уақыт жетпегендіктен көбіне тәрбиеші жалдауға мәжбүр. Бүгінгі күні жалдамалы тәрбиешілер ақысы 65 мың теңгеден 120 мың теңгеге дейін. Ал тәулік бойы жұмыс істейтін мемлекеттік балабақшаның төлемақысы 35 мың теңге, салыстырмалы түрде арзан. Мынаны мына жерге салады, көрдің ба? Ой, бар екен ғой. Мамандардың айтуынша, баланы бағып қағу үшін арнайы үйіне жеке тәрбиеші жалдағаннан гөрі осындай тәулік бойы жұмыс істейтін балабақшаға берген дұрыс. Өйткені мұнда бала жан жақты дамиды, көпшіл болады. Ең бастысы, бала мұнда қазақ тілінде тәлім алады. Алдағы уақытта мекемеде 32 тәрбиеші мен 16 көмекші жұмыс істейтін болады. Олар 3 ауысым бойынша балаларға қарайды. Балабақша балдырғандарды 3 жастан бастап қабылдайды. Жас ерекшеліктеріне байланысты балаларға стандарт бағдарлама талаптарына сай жұмыстар жүргіземіз. Алғашқы қадам біз мектепке барамыз, зерек бала бағдарламасымен жұмыс жүргіземіз. Енді қазіргі жас тәрбиешілер жаңадан жұмысқа тұрып жатқандықтан біз өзіміз тарапымыздан семинар кеңес береміз және курстарға жіберіп тәрбиешілердің білімін көтеріп отырады. Соңғы 5 жыл ішінде алып шаһарда жаңадан 25 балабақша ашылған. Сонымен қатар жалға алушылар меншігінде болған 7 ғимарат мемлекетке қайтарылды. Ал биыл қала көлемінде жеке меншік және мемлекеттік 18 муниципалды мектепке дейінгі мекеменің құрылысын аяқтау жоспарлануда. Нәбира Алманова, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.